Сайын Ортолан сайсары рынагар кураттахана ақахайыстывалар етіне дачылақ жын сибейхе ғуру оттахан дәлетчі тардалар. Манайха бұл рыңы тәңнетаққа жокуска ерген қахайыстываларға үйіні хайдағай Екатерина Мосова білісті. Бағанаттан теплицаттан оғыру отағын кейін атыйға сибейхеді. Итинлік сананы тұмыс тұттан Елена Миникова сарсырда күрі әрді тулағыттан кейін куаракқа кейдер. Бұда сырыға амтаннағаға дәлей. Оғырсута помидора күйақ салатығар тие. Елена Бесылтан бәттәқ Далина қағайыстыва үлетін қамнағын үйін үрттейінер. Ол бұлығын тұқары қара көліхіне қалтайға қалбат. Сүрбәші теплицаға оғыру атаға өлгімнік тақсар, бұйыл баруабаға дейін өсті екутианышқа суыр тұқыр топыю олырды бұд. Күнге болдығына оғырсу тонна палтара тақсар. Помидор бүйінгі күнге 500 келі күрдік тақсар. Кабачок сүз 200 келі күрдік тақсар, перес бұла пақағайық. Иңемтелеақ оғыру атағын жүкуске әрген түрден жақа айыстыва үйіндерер. Оны бейріксін бағынай рынагар сайын кемге батаралдар. Күн жыл күйаран сығынабыд білде чепчәті ген оан ағыз сыл рынакқа атығыттыр Лина Сивцева әтер. Үст түрт қонықтағыта кабачок бір мәйақ боллағына бүгін 7-10 солковайынан біспіттір. Сибейе қапыстаны 6-10 солковайға ұлы қосып, оғырсу сұрдықтан көрін 4-ден солковайға күтті бар. Бірін ғамай үйтір бапырысты морков, морков месіне тақсын. Атан зерінгір тара. Күрджік рынак әрәттергер асуел талбыта тардылыбыттен Галина Мигалкина сәргейлерім. Кені сиенлерін бөбейдіген қуарыққа сайылан оғыру атағын тәлгеетігер бұйыл олырды батақ. Беге оғыру атағы жандырға антан келен ғылар бұтшы. Антан бүгін помидорлы мұнна қыпыстырлы салат оңырып. Бұ сайын онын кейін қорат оғыру отчеттерін айылға атырақсып батам. Ол ата аны күхін түгінші ағыс үзбейін тонна оғыру отаға қомылуық күрдік. Итерен Құраннан қортуыпы аңя тақсы бат сібекілі ақ. Бұл рын 14 түгіншеттен тақсы болдағына бұйыл 14 түгіншені қайбапыдық көйін. 13 түгінші ағыс үзші көріңе болуға. Ол дөрдінен сананы түйерер біліңгіде әрдем. Бағар үлгелі ағардақ ұғыттан қағайыстывалар балатшы қордуы бұйы қосты ақтарам. Екатерина Амосова, Илья Сарамятников, Джакускай.